Алматының 12 балдық жер сілкінісі күтіп тұр. Табиғат экологиялық қозғалысының төрағасы Меліс Елеусізов дәл осылай хабарлады. 1912 жылы үлкен сілкініс болды. Сол кезде өте керемет салынған тек шіркеу қираған жоқ. Арада 100 жыл өтті. Тарих көрсеткенде әр 100 жылда қайталанады. 12 балдық жер сілкінісінде адамдардың тірі қалу ықтималдылығы өте нашар. Қазіргі салынған үйлерден шыға алмай қалады. Жер сілкінісі 12 балға баратын Индонезия, Жапония, Курил аралдары, Чили елдерінен кейін біздің Алматы. Сондықтан халық ақырын-ақырын қайтадан ауылға бару керек. Алматыда тұруға болмайды дейді эколог. Сіз бұл туралы не ойлайсыз?